биыл халыққа көмір қол қолжетімді бағамен сатылады бұл туралы үкімет отырысында индустрия және инфрақұрылымдық даму вице министрі марат қарабаев айтты көмір қымбат болмас үшін үш бағытта жұмыс жүргізілуде біріншіден кірме темір жолдарын ұсыну қызметінің тарифі тоқсан екі пайызға төмендеді және осымен айналысатын мекеме алдағы уақытта толықтай мемлекетке қайтарылады бұл экономиканы демонополизациялау аясында атқарылған шаруа көмірдің бағасын шарықтатып жіберген алып сатарлармен де күрес күшейген осы салаға жауапты мин мене министрлік карьерден шыққан көмір бағасының қалай өзгеретінін қатаң бақылауда ұстаймыз деп отыр сауда биржасы арқылы ұсынылатын көмір көлемі де көбейеді былтыр біз пилотты режимде мына халыққа ұсынылатын көмірдің он ә, пайыз бөлігін тікелей өңірлік операторларға делдалдарсыз мына неде ә, сауда саттық биржасында жасаған бола, сатқан болатынбыз сол өзінің оң тәжірибесін көрсетті және биыл сол оң тәжірибені ескере отырып сол көлемді халыққа ұсынылатын көмірдің көлемін он пайыздан елу пайызға дейін ұлғайтып отырмыз яғни бұл биржада сатылады арасында делдалдар болмайды